Қазақтың батыр ұлдарының бірі аты аңызға айналған Бауыржан Момышұлының отан үшін отқа түскенбейсің, отан үшін суға түсіп батпайсың деген жалынды сөзі бар. Адамзат тарихындағы ең алапат, ең зұлым қан соғыстардың бірі ол ұлы отан соғысы екені анық. Ел үшін, отан үшін қан майданда қанша боздақтарымыз сол сұрапыл соғыс даласында қалды. Жер жаннаты саналатын қасиетті шығыс өңірінен ел қорғауға көптеген ұл қыздарымыз аттанды. Солардың ішінде Ұлан ауданы Тайынты ауылында дүниеге келген Кенжалин Әбілғазы да бар еді. Осы бір шағын ауданнан бірнеше қазақтың аяулы батыр ұлдары, халық қаһарманы, даңқты партизан Қасым Қайсенов, Кеңес одағының батырлары Төлеген Тоқтаров, Ізғұтты Айтықов, Серікқазы Бекбосыновтар шықты. Әбілғазы ағамыз 1932 жылы 11 жасында әке-шешеден айырылып жетім қалды. Оның туған інісі Шаймардан небәрі 4 жаста еді. Кішкентай бауырына ол әке орнына әке болды. Мектеп табалдырығын аттағаннан кейін ол мұғалімдер курсына оқуға түседі. Оны үздік бітіріп, өз ауылына келіп, бастауыш мектепте ұстаздық етеді. Сұрапыл соғыс басталғанда ағамыз 20 жасқа енді толған еді. Інісі Шаймарданға сен уайымдама, мен соғыстан оралғаннан кейін сені оқытамын, елдің елеулі азаматы боласың деп соғысқа аттанып кеткен еді деп еске алады ағамыздың көзін көрген соғыс ардагері Мағауия Мұқашев. Соғыстың алғашқы күнінен ақ көзінен от жанған, ойы ұшқыр, батыл қазақ жігітін көрген мәскеулік әскери басшылар оны 4 айлық Ташкенттің офицерлер дайындайтын курсына жібереді. Курсты бітірісімен оны пулемет ротасының командирі етіп тағайындайды. 8-ші гвардия атқыштар дивизиясында жүріп, Ленинград үшін шайқаста 3 рет жараланады. Бірақ қайтпас қайсар жігіт соғыстың алғы шебіне сұранады. Қан майданның бел ортасында жүрген аға лейтенант Кенжалин Әбілғазы туралы гвардия подполковнигі Шапшаевтың әскери орталыққа берген мәлімдемесі бойынша ол Псков қаласы үшін шайқаста асқан ерлік көрсеткен туралы баяндалады. Аға лейтенант Кенжалин деп жазады ол. Өз пулеметімен 14 немістің көзін жойып, тез арада шығынсыз өз рота солдаттарын Великая өзенінің арғы бетіне өткізіп, тағы да фашистердің 7 пулемет нүктесін талқандап, 2 миномет расчетін жойып жібереді. Осы асқан ерлік үшін екінші дәрежелі отан соғысы орденімен марапатталады. Марапаттау қағазында 1945 жылдың 2 наурызы деп көрсетіледі. Бірінші рет ағамыздың ерлік үшін екінші дәрежелі ұлы отан соғысы ордені сол жылдың 28 ақпанында берілген еді. Сол қиянкесті соғыстың көптеген деректері соңғы 1-2 жылдың ішінде ашылып, ақиқаттар жария етіле бастады. Бірақ әлі де болса, соғыс тарихының қатпарлары толық ашыла қойған жоқ. Адам тағдырына салғырттық сол соғыс даласында да болған анық. Дәлірек айтатын болсақ, батыр ерлікпен қаза тапқаннан кейін әскери мәлімдеме карточкаларында түзетулер болған анықталып отыр. Мысалы, бір парақта тізімде ең бірінші болып 1921 жылы туған аға лейтенант Кенжалин Әбілғазы, тізімнің 3-ші қатарында 1921 жылы туған аға лейтенант Кенжалин Әбілғазы деп көрсетіледі. Сонда ерлікпен қаза тапқан 2 аттас аға лейтенанттар болып отыр. Ал негізінде тізімдегі екеуі де бір адам екені анық. Соңғы ашылған ғаламтор желілері арқылы анықталған деректер бойынша, сол кездегі қорғаныс министрлігінің орталық құпия мәліметі бойынша 1945 жылдың наурыз айында шегінген жау ең азулы да ең қарулы әскерлерін Латвияның Бронсон ауданында шоғырландырды. Соғыс тарихында Курляндия шоңқыр атыменен белгілі қан қырғын шайқаста жау оқ-дәрі таусыла бастаған кеңес әскерлеріне 4 рет шабуыл жасайды. Бірақ кеңес әскерлері 4 ретінде де жауға тойтарыс береді. Жауда қоршауда қалмас үшін арнайы топты жіберіп, тылдан көмек сұрайды. Бірақ ол жақтан көмек күші келмейді. Ентелеген жау оларды жартылай қоршауға алады. Бірақ кеңес әскерлерінің шегінуі туралы ешқандай құжаттар мен мәліметтер жоқ. Батыр аға туралы деректерді інісі Кенжалы Ербол Шаймарданұлы сонау әскерде жүргенде, яғни 1976 жылдан бері
сол кездегі кеңес жоғары әскери комиссариаттарына хаттар жазып тынбай іздеу салды. Бірақ ол кездерде ақпарат өте аз әрі жабық еді. Батырдың немересі Әбілтай ғаламтордың пойыз сайтынан соғыс батырлары туралы, солардың арасында атасы Латвияның Салдос өлкесі Бронсон ауданындағы Тушки хуторындағы ағайындар қабірінде жерленген туралы мәліметтерді тапты. Сол табылған ақпараттар бойынша 1945 жылдың наурызында Курляндия шұңқыры шайқасында кеңес әскері үлкен шығынға ұшырайды. Дәлірек айтсақ, сол шайқастың тек бір күнінде, яғни 18 наурызында 417 адам қаза тауып, 1417 адам жараланады. Жан алысып, жан беріскен ұрыста Әбілғазы ағамыз жаралы болады. Пулемет ротасының командирі болса да, өз солдаттарына рух беріп, пулемет шүртпесінен жауға оқ жаудырды. Жауды 40 метрге жақындатып алып, 30 фашисті жер жастандырды. Жаяу әскерлерге бас көтертпей, от шашып жатырған жаудың зот амбразурасына шабуыл жасап, оның үнін өшірді. Сөйтіп, жаяу әскерлерге шабуылға жол ашып берді. Жарасын таңып алып, 5 рет шабуылға шыққан фашистерге тойтарыс берді. Сол ұрыста ол тағы да 70 немістің көзін жояды. Сол шайқаста, яғни наурызды айының 18-іне Әбілғазы ағамыз ерлікпен қаза табады. Көрсеткен ерлік үшін ағамыз бірінші дәрежелі ұлы отан соғысы орденімен марапатталды. Батырдың елге жазған соңғы хаты 1945 жылдың 13-ші наурызы күні жазылған екен. Сұм соғыс, қылшылдаған 24 жас, арман толы, жарқылдаған қайран 24, егерде сол сұм соғыс болмағанда, ұрыс даласында жүріп, әр хаттарында жігер толы, елге жалынды сәлемдерін жолдады. Бірақ ағамызға бейбіт өмірдің шуақты күндері бұйырмады. Ерлік атты кітапқа өз есімін мәңгілікке жазып берді. Ер есімі мәңгі ел есінде. Облыстық Әлия музейінде Отан соғысы орденінің иелері Панфиловшы, Әбілғазы, Кинжалинді еске алу кеші өтті. Мақсаты батырдың көзсіз ерлігін жас ұрпаққа насихаттап патриоттық тәрбие беру. Сонымен бірге жауынгердің ерлігі баяндалған пулеметная дуэль атты кітаптың тұсаукесері болды. 33 данамен жарық көрген кітаптың авторы батырдың туысы Ербол Кинжалы. Кітапқа Ресейдің мұрағаттарынан тың ақпараттар енгізілген. Ол ағамыздың тікелей командир Бауыржан Момышұлы болған ол кезде. Сол кезде командир, ротаның командирі болған кезде бірінші ерліктерін жасайды. Ол ана река Великая деген бар, соны Псков жақта, соны форсировать етеді. Соны ротасымен бер жағындағы 14 немісті өзі көзін жоятты, фашистің. Ар жағына жаңағы өзенді тез арада шығынсыз ротасын алып шығады ар жағына. Содан кейін барып ар жағындағы фашистің 7 пулемет нүктесін жояды. Содан кейін барып 2 минометный расчетін жояды. Сол бірінші ерлігі ол кісінің.